Ассалаумағалейкум, достар! Мен бұл мен Бомжик Шелси, яғни мен ауылдағы өмірдің 30 бөлімін бастайтын боламын. Давайте, ауылдағы өмірдің 30 бөлімі, ал өте керемет деген ойдамын. Енді давайте, сен осы менің арнама тіркелмесең, мен, давайте, мен саған 3 секунд беретін боламын. Давай, бір, екі, үш! Ай, красавчик! Сен менің ең сүйкімді подписчик болады деген ойдамын. Енді ауылдағы өмірдің өте керемет видеомды көре бер. Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен бірге Дәнрен. Және де, достар, осы видеомен ауылдағы өмірдің 50-бөлімін бастайтын боламын. Давайте, максимально осы видео лайктарды, арнама тіркеліп кетіңдер. Ал енді көп созбай, өте керемет видеома кете берейік. Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен бұл мен Зефрикс, и менің қасымда мен және де мен осы видеода мен өте керемет Kids челлендж орындағым келіп тұр. Максимально осы видеоға, әрине, лайктарыңды басып, аямай кетіңдер. Ал ендеше видеоға кеттік. Ассалаумағалейкум, дос! Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен бірге Дэнпи. Иә, достар, мен Алаш деген өте керемет кланды ашқан болатын. Осы видео лайктарыңды аямай басып жіберіңдер. И составтарын айтатын болса, енді осы видеода айтатын боламын. Ал ендеше видео кеттік. Готе! Йо, бәріне сәлем, достар, сізбен бірге Азия, достар, мен, яғни базаға бармай челлендж орындайтын боламын. Давайте, максимально осы видеоға лайктарыңды, арнама тіркеліп кетіңдер. Ал ендеше видеоға көп созбай кете берейік. Барлықтарыңа сәлем, сіздермен бірге Нейтрон және де мен, в общем, өте керемет деп Bed Wars ойнамын. Давайте, осы видео аямай лайктарыңды басып кетіңдер ойдамын. Давайте, осы видео лайктарыңды басып кетіңдер. Ал енді, в общем, енді, в общем, енді видеоға кете берейік, в общем. Короче, лайктарыңды басып, в общем, видео басасыңдар деген ойдамын. Енді кеттік, в общем. Барлықтарына сәлем, сіздермен бірге Вегаши, яғни мен. Иә, сіздер менің дауысымды таңғалып отқан сияқтысыңдар. Иә, мен кеше ана больницада болғанмын, өте қатты ауырған болатын. Осы видеода мен өте керемет X-Rayдың читерский ресурс пагын ұсынғысы келіп тұрмын. Енді осы видеода Bedwars ойнайтын боламыз. Ал ендеше көп созбай видеоға кеттік. Go! Йоу, барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге Рейни. Иә, достар, өте керемет видео түсіргім келіп тұр. Сіздер осы видео көріп жатсаңдар, толық қарауларыңызға сұраймын. Осы видео толық видео информация туралы айтылатын болады. Арнама тіркеліп, колокольчик басып кетіңдер, қасында анау мынау чай алып кетіңдер. Давайте, осы видеоға лайктарыңды басып кетіңдер. Ал енді видеоға кете берейік. Йо, барлықтарына сәлем, достар, сіздермен бірге Тортик Райдер және де привет. Осы видеода біз өте керемет Bed Wars ойнайтын боламын. Иә, енді көптен бері Bed Wars шыққан жоқ. Енді көп созбай енді видеоға кете берейік. Енді сіздерге жалыққаным бар енді, ал ендеше көп созбай видеоны кете берейік. Go! Барлықтарына сәлем, достар, сіздермен бірге Грини. Иә, достар, мен новогодний ресурс пак емес, Bed Wars түсіріліп осы видеода, иә, монтажды болып шығады енді. Енді жаңа жылға где-то бір ай, бір аптадай қалды. Енді бір аптадан кейін жаңа жыл болады. Короче, ей, достар, енді видео көп созбай видеоға кете берейік. Ёпта, ассалаумағалейкум, балдар, сізбен бірге болмен Шейзи. Осы видео, давайте, кім қажады ма, қажады ма, давайте, комментарий жазып кетіңдер. И осы видео мен қалай 2 мың кп туралы айтатын боламын. Енді осы видеоға конкретно, конкретно, конкретно ма, давайте, лайктарыңды басып кетіңдер. Қарап отырсаңдар, менде просмотр азайған болатын. Енді, балдар, енді тағы да айтайын, кімде қар жауды ма, қар жауды ма, комментарий жазып кетіңдер. Иә, далада енді. Ал, короче, достар, давай батып баратын. Короче, балдар, енді видеоға кете берейік. Go! Бәріңізге сәлем, достар, сізбен бірге Асылка. И осы бүгінгі видеода мен Greenbix атты өте керемет серверде Bed Wars ойнайтын боламыз. Ал енді видеоға кеттік. Достар, бақтарына сәлем, бұл мен Дани, и мен, иә, мен новый имидж алған болатын. Давайте, оценка беріңдер, балдар. Ал ендеше осы видеода мен приватный ресурс пак ойнағым келіп тұр. Балдар, давайте, осы видеоға лайктарыңды басып кетіңдер. Ал енді видеоға кеттік. Скирра, сендермен бұл мен Фленди. Осы видеода мен ютубта қалай дамыған туралы айтатын боламын. Енді осы видеоға лайктарыңды басып, арнама жазылып кетіңдер. Ал ендеше видеоға кете берейік. Готе! Йо, сәлем, достар! Сенімен Бека, и бүгінгі видеода мен Хэллоуинский ресурс пак ұсынғысы келіп тұрмын. Балдар, давайте, бір күннің ішінде осы видеоға 150 лайк жинап беріңдер, и келесі видео шығатын болады. Ал ендеше көп созбай видеоға кете берейік. Хейо, бәріңізге сәлем, достар, сізбен бұл мен, Дейлин. Короче, достар, мен новый имидж алған болатын, балдар, давайте. Осы видеода мен наркоманский Bedwars ойнағым келіп тұр. Давайте осы видеоға лайктарыңды басып, арнама жазылып кетіңдер. Ал енді видеоға кеттік, go. Йо, бәріңізге сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Иса, и бүгінгі видеода мен мықты, иә, өте кереметтей видео түсіргім келіп тұр. Яғни осы видеода мен қалай ютубқа келдім туралы айтатын боламын. Балалар, давайте осы видеоға лайктарыңды басып, арнама тіркеліп кетіңдер. Ал ендеше видеоға кете берейік. Go те. Всем салют, уважаемые зрители и подписчики моего канала. С вами я, Нубик Изгар, и сегодня мы будем играть Bedwars. И со мной кто? Изгар! Хейома, кіпішілі қауын, сізбен бірге әдеттегідей Изгар. И бүгінгі видеода мен Алаш деген кланға кірген болатын, яғни Дэнфидің Алаш деген кланда. И балдар, давайте осы видеоға 150 лайк басып, арнама жазыл және колокольчикті басып кет. Ал ендеше де көп созбай видеоға кете берейік. Go. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Талзи, и бүгінгі видеода мен новогодний ресурс ұсынғысы келіп тұрмын. И, короче, достар, давайте осы видеоға лайктарыңды басып, аямай басып кетіңдер. Ал ендеше видеоға кеттік. Hello guys, сендермен бірге мен, Морни. Осы видеода мен FPS boost өше қатпайтын ресурс пак ұсынғысы келіп тұрмын. Сен осы видеоға лайк баспасаң, сен 3 секундтың ішінде лайк басуларыңызға сұраймын. Лайк басса, сен красавчиксің, ал баспасаң, чмосың. Енді 3 секунд. 1, 2, 3. Өте керемет, сен красавчиксің, ал мен өте кереметтей видеоны көре бер. Давайте. Сәлем, шоштар, сіздермен бірге мен, Шурик Шурик. А, ойбу, сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Нурик. Короче, достар, осы видеода мен өте кереметтей Bedwars ойнағым келіп тұр. Ал давайте осы видео лайктарыңды аямай басып кетіңдер. Ал давайте. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Керри. Короче, достар, мен новогодний рюкзак ұсынғысы келіп тұрмын, и мен қысқы скинмен тұрмын. Ал давайте осы видео лайк басып кетіңдер. У, давайте. Йо, бәріңізге сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Репс. Короче, достар, мен өте кереметтей видео шығарғым келіп тұр. Иә, достар, мен менің қасымда кім? Және, иә, Шелзи. Иә, осы видеода мен өте кереметтей Шелзимен совместка түсіретін боламын. Енді, балдар, давайте максимально лайктарды басып, арнама жазылып кетіңдер. Ал давайте. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Зеник. Короче, қалайсыңдар, балдар? Осы видеода мен өте кереметтей алдағы пландар туралы айтатын боламын. Осы видеоға лайктарны басып, арнама жазылып кетіңдер. Ал давайте. Так, балдар, сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Енді кейбір МКПшілердің дауысы ұқсамай қалды. Ал сіздермен бірге Спири, аман болыңдар, лайк басыңдар, колокольчик басыңдар, арнама тіркеліңдер. Ал давайте.